Димаш Құдайберген даудың арасында қалды. Әнші әлемге танылмай тұрған тұста бірнеше сыншыдан сын естіп, бағы жанбағаны белгілі. Ресейлік әншілер Димашты сынаған әзіл-қазылардың өзіне сын айтқан еді. Бұған қазақстандық әнші Меруерт Түсіпбаевадан қосты. Димаш парақшасында пост жазыпты. Жақында көрсеткен ресейлік бағдарламада өз елі туралы, халқы туралы мақтанышпен айтқанын Россия телеарнасы монтаж кезінде кесіп тастапты деп. Димаш ана тіліне, туған еліне деген сүйіспеншілігі туралы жазбаса да болады. Ол әлемге қазақша ән салдыртқан тұлға. Ісімен дәлелдеген әлде қайда. Өкінішті. Біздің елде продюсер танысы болса болғаны. Кім көрінген жюри, кім көрінген эстрадасыншысы. Аузым бар деп әйтеуір айта сал. Шаршаттыңдар, демалыңдаршы. Фу, сондай болып алыңдар, босқа көкмей. Атың шықпаса жер өрте деген осы деп жазды Меруерт Түсіпбаева. Димаш жақында ресейлік бағдарламалардың бірінде қонақта болды. Онда Димаштың әнші болып танылмай тұрғандағы видеолары көрсетілді. Димаш кезінде Саз әлемі бағдарламасында өнер көрсетіп, сыншылардан сын естіп қалған еді. Олардың сыны ресейлік өнер адамдарының арасында дау болды. Видеода Бағым Мақсатқызы мен Ринат Заитов Димаштың әнді дұрыс таңдамағанын, дұрыс шырқай алмағанын айтқан еді. Бұл сөзі ресейлік әншілердің шамына тиді. Адам сынау үшін оған лайықты болу керек емес пе? Бұлар өздері кімдер деп таңғалды олар. Ал Димаш желіде жазба жариялады. Мен бұны баяғыда ұмытқанмын. Қазір бір-біріміздің артымызды ашатын кез емес. Қазір бір-бірімізді қолдауымыз керек. Ешкіммен ренжіскім келмейді. Ешқандай артық сөз жазбайы қояйық деп жазды Димаш. Көпшілік оның қарапайымдылығын мақтап, қолдау білдіріп жатыр. Жарайсың Димаш, сен артық ештең айтпайсың. Керісінше, таспен ұрғандар аспен ұрылып, нағыз бейшара екендіктері тағы көрінді. Димаштың дәрежесіне қай жағынан болса да жетіп алсын. Жете алса, жете алмайтын болған соң үре береді. Қазақтың жақсысын асырып, жаманын жасырып, тілінде, өнерінде дүние жүзіне танытып жүрген Димашқа алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Аллам жар болсын қазақтың маңдайына біткен алтын балаға. Жарайсың Меруерт. Өте дұрыс айттың. Димаш сияқты болып алсын сынақшылардың бәрі. Ең қиыны Димаштың тырнағына да татынбайтындар көкейдау деп жазды олар. Құрметті көрермендер, бұл жағдайға қатысты қандай пікір білдіресіздер? Пікірлеріңізді пікірлер алаңында күтемін. Назарларыңызға мың алғыс. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.